Қазақстан халқы ассамблеясының іргесі 1995 жылы қаланды. Қиын кезеңде бірлігіміздің ұйытқысы, берекеміздің бастауы ретінде құрылған институт өзіне жүктелген миссияны абыроймен атқарып келеді. Оған дәлел 130-дан астам ұлт пен ұлыс бір шаңырақ астында тату тіршілік етіп отыр. Елбасы осы уақытқа дейін еліміздің жүріп өткен жолының, ұлттық дамудың стратегиялық формуласының дұрыстығын әрі тиімді болғанын сеніммен айтуға болады деді. Бұл ең алдымен мемлекеттің құрылысы үшін барынша қолайлы жағдай жасауға мүмкіндік береді және қазіргі заманға Қазақстанның бет бейнесін қалыптастыруға қуатты ресурспен қамтамасыз етті. Осы ретте басты Камерон қызметін біз ортақ тарихи тағдыр біріктірген Қазақстан халқы деген сөзбен басталатын конституциямыздың преамбуласы атқара алады. Бұл сөйлемнің мәні өте маңызды. Өйткені конституцияны жазу барысында оған өте маңызды мән берген едім. Тіл мемлекеттің тірегі. Нұрсұлтан Назарбаев қазақ тілі біздің қоғамды біріктіруші, әрі береке бірлікті одан әрі нығайтушы фактор екенін тағы бір мәрте еске салды. Қазақ халқы полиэтникалық қоғамды шоғырландыратын интеграциялық процестердің арқауын қалыптастырды. Бүкіл әлемде солай жасалады. Тіл барлығын біріктіреді. Мәселен, америкалықтар мыңдаған халықтан құралған, бірақ оларды ағылшын тілі біріктіріп отыр. Береке бірлік жай сөз емес. Елбасы елдің тұрақтылығы үшін бұл ұғымның қаншалықты қадірлі екенін, әлемдегі түрлі қақтығыстар көрсетіп отырғанын айтты. Әлемдік саяси сахнада Қазақстанды бейбітшіліктің ордасы әрі бітімгер ел ретінде таниды. Көп векторлы сыртқы саясат бізді ынтымақтастық пен әлемдегі бейбітшілікті қамтамасыз етуге бағытталған бейбітшіл ұлт ретінде көрсетті. Бізге әлем елдері сеніммен қарайды. Сондай-ақ бізді мемлекеттер арасында қақтығыстар мен келіспеушіліктер кезінде табыстырушы, бітімгер болуға шақырады. Қазақстан мен біздің елордамыз сенімгерлердің алаңына айналды. Бұл жерде осындай маңызды келіссөздер өтіп келеді. Ширек ғасырдың ішінде ассамблея кеңес беруші ұйымнан парламентте өкілі бар жалпы халықты құрылымға айналды. Ол азаматтық қоғамның барлық үздік сипаттамасын өзіне сіңіре білді. Достық, бейбітшілік, тыныштық пен сенім Қазақстанның қоғамдық өмірінің ажырамас бөлігіне айналуы үшін маңызды үлес қосты. Ал ассамблея мен Нұрсұлтан Назарбаевтың есімі ажырамас ұғымға айналды. Алайда сессияны қорытындылай келе елбасы төрағалық қызметті президентке тапсырды. Бұл көпшілік күтпеген шешім еді. Жалпы мен сіздермен барлық уақытта бірге боламын, әрі одан бас та тартпаймын. Дегенмен ассамблеяны басқаруға қатысты бірқатар құзырет еліміздің президентіне жүктелген. Тіпті бұл да маңызды емес. Қазақстан халқы ассамблеясы тірек ретінде іс басындағы президенттің жанында тұруы тиіс және екінші жағынан мемлекет басшысы да ассамблеяға арқа сүйейді. Сондықтан мен ассамблеяны басқару құқығымды президент Қасым Жомарт Тоқаевқа беру туралы шешім қабылдадым. Ассамблеяны басқару өте жауапты жұмыс. Бұл үлкен саясат, деді президент. Артылған сенімге алғыс білдіріп, елбасына ұйымның құрметті төрағасы болуды ұсынды. Обращаюсь к вам, многоуважаемый елбасы Нұрсұлтан Абишевич. Аса құрметті елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы, біздің ассамблеяның құрметті төрағасы болу туралы ортақ ұсынысымызды қабыл алуыңызды өтінеміз. Бұл мәртебе шын мәнінде халықтың және мемлекеттің алдындағы тарихи еңбегіңізге байланысты сізге тиесілі. Ассамблеяның барлық мүшелері бұл ұсынысты қолдайды деп сенемін. Пандемия қыспақ қалған уақытта әлем елдерімен қатар біздің мемлекетке де оңай соқпай тұр. Бұл сынақтан абыроймен өтудің жалғыз жолы ол ауыз біршілік. Қасым Жомарт Тоқаев біреге құрылым ретінде ассамблеяның да алдында жаңа міндеттер тұрғанын атап өтті. Халқы тату, жері тыныш, қоғамы тұрақты мемлекетке айналды. Бұл шын мәнінде мақтан тұтарлық жетістік. Сан түрлі ұлыстың басын біріктіріп, бір мақсатқа жұмылдыру оңай шаруа емес. Бұл табандылықты талап ететін күрделі жұмыс. Мемлекет басшысы Қазақстанның алдында ауқымды мақсаттар тұрғанын айтты. Экономикасы қарыштаған, әділетті әрі жаңашыл қоғамды қалыптастыру баршамызға ортақ шаруа. Қастерлі тәуелсіздігіміздің 30 жылдығында ассамблея халықтың талап тілектерін орындауға бағытталған нақты жобаларды жүзеге асыруға айрықша мән беруі қажет. Баршамызға ортақ жұмыстың басты бағдары дәл осындай болуға тиіс. Біз бәріміз бірлік пен ынтымақтың арқасында жасампаз ұлт болып алдымызда тұрған тарихи мақсаттарға қол жеткіземіз.
Қазақстан 30 жыл ішінде халқы тату, жері тыныш, қоғамы тұрақты мемлекетке айналды. Бұл шын мәнде мақтан тұтарлық жетістік. Сан түрлі ұлыстың басын біріктіріп бір мақсатқа жұмылдыру оңай шаруа емес. Бұл табандылықты талап ететін күрделі жұмыс. Ал ассамблея тұрақтылықтың, бейбітшілік пен келісімнің шежіресі. Шерхан Жамбылұлы, Ұлттық арна.